Келе берейін ба? Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біздер андай үй сатып алғанмын мен. Осы үйде қазір тұратын боламыз. Осы үйдегі өмірімді көрсем, бірақ мен жанымда көршім бар, көршім. Ол көршімді қонаққа шақырғанмын ғой. Әлгі дастархан жайып қойдым. Қазір келетін шығар. Маған күту керек көрші. Ол көрші де келе жатқан шығар. Қазір. Күту керек ол көршіні. Мен сені Біреу тақылдатып тұр ғой. Кім бұл? Есігің Ha, қайда? Ей, мына көрші емес па? Көрші. Көрші. Бергеніңіз. Бергеніңіз, көрші. Ha, болды, мен сенің есігіңді ұмытып қалыппын ғой. Есігімді ұмытып қалдыңыз қазір. Ha, болды, түсіндім, түсіндім. Есігіңді ұмытып қалыппын. О, көрші, бергеніңіз, көрші. Ha, болды, көріп тұрмын. Келіңіз. Nereden кірсеңіз, nereden? Келіңіз. Не Ой, істеп не істеп жүрсің? Жүріңіз, нәрге, нәрге отырыңыз дастарханға. Төрге отырсаңыз, төрге. Аяғымды сындырып алғанмын жаңа кеше. А, берген. Келіңіз. Қазір мына есікті аша салайын. Ойбай, аяғым ауырып кетті ғой. Ана нәрге отырыңыз, нәрге, төрге. Мына жерге. Сен Нәрге. отырсай. Жарайды, өзіңіз білесіз қай жерге отырыңыз. Не жейсіз, жей беріңіз. Ой, стейк жей салатын шығармын. Стейк жейсіз ба? Жарайды. Нан, тарелка бассаңызшы. М? Нан, пирог жесеңізші, нан. Нан жеңіз. Нан жейін, е. Не, нан жесеңізші. Нан ғой күшті. Нан ба, Мен- өзім пісірдім ба? Иә. Жарайды. Нан, сосын дәмін айтасыз ғой маған. Дәмді дейін, иә? Ойбай, қандай дәмді. Күшті ма? Нанды қоя салыңыз. Нанды. Қоя салайын. Нанды қоя салыңыз, иә. Ой, мен Сізге саған бір айтпақшы, подарок беремін. көрсем, подарка алып келдіңіз. Ой, рахмет. Не мынау? Ай, алтын. Алтын? Сен бірінші Мә. рет көріп тұрсың алтынды, иә? Ой, кешір, иә? Кешір. Кешір. Жарайды. А сен не істедің? Ай. Ой, көрші, рахмет. Маған 50 алтын бердіңіз ғой, мына көп. Онда көрші, жүріңіз, мен сізге бөлме дайындағанмын, жүріңіз. Бөлме ме? Кірсеңізші, иә, кірсеңізші. А, Жүріңіз. Кіремін. Міне, міне. Мына жерде. А, болды. Міне, келіңіз. Осы сіздің бөлме. Егер дәретхана десеңіз, міне, мына жерде. Бергеніңіз. Мына жерде міне туалет. Міне, міне. Туалет па? Міне туалет. Мына жерде ванна бар. Болды. Мына жерден мен өзім бөлмем, мына телевизор. Ұмытып қалдым. Көрші, онда менің үйімде бір күн қонсаңызшы. Давай, қонамын онда. Жарайды. Иә. Ау, көрші, не болды? Мен саған сундукқа ақшаларымды салып жатырмын. Қойыңыз. Саған подарок қой. Қайсы көрі? Бірінші сундук. Қай сундук? Бірінші. Қараңыз, ештеңе жоқ қой. Қарап отырмын. Эндер сундук. Біріншісі. А? Міне. Я Ештеңе жоқ қой, көрші. Просто қазір беремін. Мә, ана көршімен емді қону керек мен қазір складтан. Ойбай, складтан кілтін табу керек екен ғой. Ой. Болсам? Ау, Көрші, бері кел. ойбай, сындырып тастадым. Иә, не болды? Мен саған бір подарок. Өзім күнде соны дайындап едім саған. Маған неше ақша? Мә, мынау көп қой. 200 мың доллар ба? 10 мың доллар бердіңіз ғой маған. Мә, Мә, баймын ғой. Мен де баймын ғой бірақ. Онда көрші, сол жерде тұра Ә, тұрмын. мә, тағы да, тағы да. Ә, сол жерге лақтыра берсеңізші. Өзім аламын ғой. Ана кілт қайда кетіп қалған? Мә, кілтім қайда, менің кілтім? Мына жерде мына бәсе. Мына көрші бай ғой. Е, ма, көрші. Жарайды, күте тұрыңыз сол жерде. Так, мына складқа салып келейінші, ана көрші көріп қоймасын да. Қайсы? Складтың өзі толып кетті. Ой, кеттім мен көршіге. Көрші, Ойбай, ойбай, келіп. А, не болды? көрші, мен сенің складыңды... Складың қайда, көрші? Қандай склад, көрші? Жоқ қой менде склад. А, жоқ па, е, ұмытып қалыппын ғой. Кеттік. Көрші, жүріңіз. Үйдің үстін көріңіз. Үстін жасадың ба? Мхм. Молодец. Міне. Анау тұрған сіздің үйіңіз ба? Иә, А, мен сіздің үйіңіздің ішін көрмеймін жа. жүр, кеттік онда. Жарайды. Жаңа жаяу келгенім ғой. Қайда лестница? Жүріңіз мына. Мынау ма? Жоқ, ол емес, ол балкон ғой. Көрші, жүріңіз. Кеттік нәрге. Мен әлі жасап жатырмын үйімді. А, пол жасау керек па сізге? Пол деген сложный уже. Новый үй салайын, үй салайын деп жатырмын бүгін. Иә. Үстінен. Анау ма үйіңіз? Иә. Мына жерде новый үй салып жатсыз ба сонда? Новый үй салып жатырмын уақытында. Иә. Мына үй сонда әлі дұрыс жасалмаған, иә? Полын жасау керек, иә? Иә, полын жасау керекпін. Мына жерде бассейн бар екен ғой сізде. Менде де бар екен. Қазір бассейнге шомылайық. Бассейнге шомылайық қазір, шешін. Иә. Қазір мен киініп алып Ой, келемін. бассейніңіз күшті екен ғой сіздің. Бассейнім күшті. А, үйіңіздің полын жасау керек па? Сосын мебельдер қою керек екен, иә? Мынау не? Мынау гаражыңыз ба? Мхм. Мына жерде не? Мынау бір бөлме екен. А, мына жердің полы қапты. Сонда. Иә. Көрші, онда кеттік. Менің үйіме бассейнге жүрмейсіз ба? Түсіп Ой, келейік. жақсы келемін. Онда менің үйіме өзіңіз келесіз ғой. Өзім келемін ғой. А, көрші, көрші күшті екен, е. А, көршіге рахмет, бірақ үйін әлі жасау керек екен ғой. Мына жақта тағы да үй салып жатыр екен ғой көрші. А, мына жерде де бір үй бар екен, иә? Мына көрші бай сияқты ғой. Мен де бассейнді онда дайындап, ойбай, кілт бар екен ғой. Так. Үйге кірейік, бассейнге барайық. А, бассейн осы нәрдегі жатамыз ғой. Ойбой, күштісін-ай. Әлі сәлем. Мә, көрші. Көршіні күту керек. Оған дейін мен киімдерімді шешіп, дайын отыра берейін. Или көршіні күтейінші барып, көршіге барып келейін мен. Ба, көршіні нәрден қой, есікті ашып дайын отырайық. Көрші қашан келеді? Ема, көрші келіпті, көрші, кірсеңізші. Кіріңіз, кіріңіз. Не? Кірсеңізші, кірсеңіз. Купальнигімді көрдің ба? Е, жүрің. Нәрге. Бассейнім қайда? Жүрсеңізші. Қайда? Жүріңіз. Ойбай. Ой. Нәрден бассейн. Бассейнім күшті екен. Иә. Киімдерге салып қояйықшы. Бас қой. Күшті ме? Мхм. Нәрге салып? Астына салып қойыңыз. Айтпақшы, киімімізді шешейік. Қазір киініп алайын. Опа. Менікі қара. Ал, түсейік бассейнге. Бірақ терең емес енді. Опа. Ой, мен де түсейін бе? Ә, күшті екен, е, бассейн. Көрші. Осындай бассейнде бір нәрге жатайыншы. Қазір Түсіп жата алдым. берсін. Эх, осыдан кейін не істесек болады деймін де, әшейін бұзып кетті ғой. Машинамен қыдырып қайтайын десек, ну асық дала. Көрші, онда сіз менің үйіме қонбадыңыз ба? Бассейнге түссеңізші. Мен ол түсіп болдым, өзіңіз түсесіз ғой. Просто ана киімді шештім ғой просто. Сіз түсе беріңіз. Бассейннің ана салқын. Ал енді көршіні күтейік. Ой, болдым мен. Көрші, болдым дейді ғой. Мына жақта ма? Көрші, түн батайын деп қапты. Кіріңіз бөлмеңізге. Ой, мен жарайды, ұйықтай бер. Ә, қазір түн болды ғой уже. Ұйықтай беріңіз. Жап қояйын. Иә. Сен кіресің ба? Иә. Көрші ұйықтады, мен де ұйықтайыншы. Ё-моё. Сен маған кірсей. Ал онда ұйықтайық. Ей, достар, осымен видеоны аяқтайық. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Сіздермен болған мен. Енді, достар, видео аяқталды. Қазір көршіні оятып келіңізші. Көрші екеуміз сіздермен амандасайық. Сау болыңыздар деп айтайық. Көрші, көрші, көрші. Көрші, тұрыңыз. Тұрсаңызшы. Ой, қазір тұра тұр. Ой, не? Достар, ой, достар, міне көрші, көрші, достар, біздің досымыз, достарымызға айтып жіберіңіз, сау болыңыздар деп. Сау болыңыздар, достар. Осымен, достар, видео аяқталды. Сау болыңыздар. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.